Халил Досмухаметов атындағы Атырау университетінің қауымдастылған профессора, заң ғылымдарының кандидаты Жанна Шаяхметованың 60 жас мерейтойына арналған «Әділетті Қазақстан мемлекет пен құқықтың дамуы тенденциясы» атты ғылыми семинар өтті. Ұлағатты ұстаз Жанна Шаяхметова заң саласын кешенін дамытуда іргелі зерттеулер жасап, құқықтану саласына елеулі еңбек сіңірген, балалары мен жасөспірімдердің құқығын қорғауға, әлеуметтік теңсіздіктермен күресуде, зорлық-зомбылықтың алдын алу мен оны түбегейлі жоюға бағытталған саладағы құқықтығы ағартушылық қызметін белсенді атқарып келе жатқан қайраткер тұлға. Оның шәкірттері еліміздің әр аймағында, ғылым саласында, құқық қорғау органдарында, сот билігінде жетістіктерге жетіп, Атырау университетінің абырой беделін арттырып келеді. Өз күшіңізбен, өз күшігеріңіздің арқасында, осы ғылымда болсын, ұстаздық қызметте болсын, өз тек қана өзіңізге сеніп алшықтыңыз барлық мәселеді. Сондықтан мына бүгінгі үлкен салтанатты ғылыми кеңесінің мәжілісі Саламат Нұрмаханұлы ұйымдастырып отқан сіздің құрметіңізге заңды үлкен символикалық мағынасы бар оқиға деп айтқым келеді. Білікті педагог, білім беру ісінің құрметті қызметкері, Қазақстан Республикасының ғылымын дамытуға еңбегі сіңген ұстаз. Ол еліміздің батыс аймақта жоғары кәсіби білікті мамандар даярлауда ғылыми әдістемелік еңбектер жазып, заң саласындағы ғылыми зерттеулер жасаған ғалым. Ғылыми семинарда Атырау университетінің басқарма төрағасы ректор Саламат Идрис мерейтой иесін құттықтап, Қазақстан Республикасы жоғары оқу орындары қауымдастығының Ахмет Байтұрсынов атындағы күміс медалін табыстады. Семинарға ғалымның тәлім алған шәкірттері жоғары оқу орындарындағы әріптестерге қатысып, жылы лебіздерін білдірді. Осы мотивациясы берген сол кісінің ынталандыруының арқасында менде ары қарай өзімнің ғылыми жолыма түсуіме себеп болды. Ол да бір. Осы күнгі менде ғалым ретінде, яғни заң ғылымдарының кандидаты, профессор болып табыламын. Осы Жанна Бекболқызының ізін қуып келе жатқан ізбасары болып табыламын. Ол кісінің артынан өте қалдырған ғылыми еңбектері өте көп. Әсіресе осы жасөспірімдердің қылмыстары алдын алу жөніндегі проблемаларды осы жаңағы ортаға салып проблеманы зерттеген бірден бір осы қазақстандық ғалым деп айта аламын. Зерделі ғалым халықаралық және республикалық ғылыми журналдарда 90-ға жуық мақала жариялаған, алыс жақын шетелдерде білім алған, көптеген монографиялар мен оқу құралдарын жазған Қазақстанның үздік оқытушысы. Семинарда ұстаз Жанна Шаяхметованың «Профилактика правонарушений среди несовершеннолетних» атты монографиясының тұсауы кесіліп, оқырманға жол тартты. Аслан Мәлік, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.